4 қалыңдық, 4 үйлену тойы және балайына бір ғана жолдама. Яғни саяхатқа тек тойының жақсы өтетіндігін дәлелдей алған жұп қана бара. Қыздар апта бойы бір-бірінің тойына қатысып, мейрамхананың безендірілуімен... Тойханаға кірген кезде біз «Вау!» дедік. Мерекелік дастарханда. Ай, тарелки грязные, на тарелке шықштар жүр ғой. Ойын-сауық бағдарламалар. Қонақтар билеп жатқан кезде, Нахадулияда бір жігіт пен қыз кіріп оларды қосып биледі. Және де қалыңдықтың ақ көйлегін сыңғалады. Көйлегінде сол жаңағы фотосы сәл мұждау болды. Көйлегі маған жоқ. Әр номинацияға ең жоғары баға 15 ұпай. Барлық той өтіп болған соң қыздар апта соңына өздерінің алған әсерлерімен бөлісіп, нақты бағалар береді. Сондай-ақ олар жасырын түрде ең әдемі қалыңдыққа дауыс беруі тиіс. Қарсыластарының жоғары бағасымен ілтипатына ие болған жан ғана жеңімпаз атанады. Я абсолютно не считаю, что эта свадьба может конкурировать с моей свадьбой. Осы аптада біз Шымкент қаласындағы тойларға қатыспақпыз. Ең алғаш 700 қонақ санымен Шоқсанамның той өтті. Қарсылас қыздар мерекелік мәзір мен қалыңдықтың бейнесін сыңғалды. Платье ее увеличивает, она мне толстая. Дегенмен олар жас шұбайлардың алғашқы бейін жоғары бағалады. Өзім видеоға түсіріп алдым. Осыдан кейін бәсекелес қыздар Гүлсаяның заманауи стилде өткен тойына қатысты. Бюджеті 10 миллион теңге. Шақырылған қонақ саны 300 болды. Сондай қалыңдық сұлулық салонында кідіріп, өзінің фотосессиясына қатыса алмай одан бас тартты. Мен кешірім сұраймын, гулянка болмайтын болды. Шашымды істей алмады. Дендросаябағына айтылған уақытта келген қарсылас қыздар фотосессияның болмай қалуын кешірді. Ал оларға сәулетті мейрамханадан отыратын орын бірден табылмағандықтан өздерін қорланғандай сезінді. Қалыңдықтың ақ көйлегін бәсекелестері бағаламады. Шынайтайын, көйлегі маған жоқ. Дегенмен қарсылас қыздарды мерекелік дастарханның ерекше әр алуандығы таңдандырды. На столе было очень много нового. То, что мы никогда не пробовали. Кеше жобаға қатысушы қыздар Сохиб Жамолдың тойында болды. Оның қалыңдықтың образына айналуы айтарлықтай оңайға соқпады. Корона ұнамайды маған мынау. Мен өзім таңдағаным басқа тұғын. Жас шұбайлар суретке ұзақ түспесе де қарсылас қыздар тоңып қалды. Сөйтіп олар мейрамханада жылынамыз деп жоспарлаған болатын. И только у мужчин есть водка, у женщин ее нет. Если бы у нас было на столе, я бы употребил, потому что было очень холодно. Қарсылас қыздарға қалыңдықтың ақ көйлегі мен аксессуарлары тым жалтырақ болып көрінді. Және мойнында и қолында перчатка болды. Перчатка уже перебор, мен ойымша. Ал мерекелік мәзірге қыздар мүлдем разы болмады. Давай. Здесь больше ничего нет съедобного. Бәсекелестерге шам мен билеген би қатты ұнады. Очень красиво. Молодец, мне вообще необычный танец получился. Бірақ жалпы ойын-сауықтық бағдарлама қыздарды таңғалдыра алмады. Мы ждали какой-то реальный шоу. Ничего в итоге не получили. Енді осы аптадағы соңғы 4-ші үйлену тойы бәсекелестерін таңдандырып, өзге тойларды басып озып шығалар мекен, көреміз. Бүгін келіндер бәйгесі. Осы аптадағы ең жас жобаға қатысушы Баян Сұлудың тойында. Мерекеге 400 қонақ жиналады. Ал оған 3,5 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалуда. Мен Бұқарбаева Баян Сұлу, жасым 19-да. Оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласында туып өстім. Бұл бәйгеде біз бірінші орын аламыз. Ең үздік той біздің той. Жап-жас Баян Сұлу алдыңғы тойларда болған барлық кемшіліктерді ескеріп, оның мерекелік кеші өзі жоспарлаған график бойынша өтер ме екен, көрерміз. Ал қазір оның өзі және таңдаған қосағымен танысып алайық. Үлкен қалада өз махаббатыңды табу оңай болмас. Бірақ тағдыр Баян Сұлу мен Нұрланды қосты. Жас жігіт қыздың ағасымен бірге оқыпты. Нұрлан бойжеткенді алғаш университет табалдырығында көріп, кейін әлеуметтік желі арқылы мұқият қарап алады. Өздеріңізде байқаған шығарсыздар, жаңа жүрген жүрісі әзіл, көңілді, ашық сөйлеседі, өзінің ойын толық жеткізеді, ойын айтады. Бірден білмейміз, бірден екеуміз тіл табысып кеттік. Өзіне тартқан андай бір қасиеті бар да, қалай жеткізсе ол жақ.
адаммен араласуу жакшы болсун. Баян Сулу мен бирге мәңгі өмір сүргісі келер келместігін түсіну үшін Нұрланға бар жоғы жарты жылдың өзі жеткілікті болады. Сөйтіп ол маңызды қадам жасауға бел буады. Камчатта сөз салдым, маған тұрмысқа шығасың ба? Бұл түсінбей қалды, бұл қалай болған, біз әлі енді жүрдік, әлі бір жыл болды. Уақыт көп, ой, сонда не бәрі, әлі жыл декабрден қыстан жазға дейін, да? Алып қарасаң, үш ай, төрт айда арасы. Әлі ерте ғой дедім. Үй іші мен ақылдасайын дедім. Love me tender, love me sweet. Бірақ Баян бірден келісімін бермейді. Осыдан кейін Нұрлан қыздың махаббатына қол жеткізуге білек сыбанып кірседі. Оның сүйікті Раушан гүлдерін сыйға тартып, сырғанақ пен киноға алып барады. Құлай! Мама! Нұрлан, сіз Бір күні болды, киноға жібермеді. Мен мамаға айтам, мама бармайсың дейді. Пусть өзі кеп менен сұрап алып кетсін деді. Сөйтіп, мама оны келеді деп ойламады. Мама сөйледі, мен ренжітіп қойдым, мама мысалы киноға шақырып жұбатайын деп жатыр ма деп ойлады. Содан кейін мүмкін ұнады, сол кезде көзбе көз көрді, өзінің қандай ашық мінезбен келіп. Нұрланның табандылығынан кейін Баян Сұлу тұрмысқа шығуға келісімін береді. Оның таңдауын туыстары да құптайды. Қыз ұзату тойын алғашқы кездесулерінен кейін тура бір жыл өткен соң 25 желтоқсанды өткізеді. Осы мерекелік кеш өтісімен үлкен тойдың дайындығына бірден кірісіп кетеді. Нұрлан Баянның осы жобада ең жарқын, әдемісі болатындығына сенімді. Бізде де тосын сый бар, басқа қыздар айтқандай. Бір ойымыз, білмеймін, енеммен өлең айтсақ па деймін. Жолдастарыммен бірге, достарыммен бірге қосылып, ауызбіршілікті көрсететіндей би ұйымдастырсақ па деймін. Немесе олар бізге би ұйымдастырып берсе. Бірақ әлі бәрі дайын емес, ең жақсысын таңдауға жас жұбайлардың уақыттары бар. Той сайтына кірейік. Той сайтына кіріп қарап. Жаңағы айтқан тамада, бишім. Бишілер. Салон. Көлік. Сондан көріп. Көлік сен кетін. Көліктерді бар екен ішінде қарамын. Той көліктерді салынаймын олар. Асабан таңдауды Нұрлан өз мойнына алды. Ал Баян Сұлу болса дүкенге барып, ақ көйлегін киіп көруге аттанды. Қалыңдық кеңесші ретінде қасына анасын ертіп алды. Қызым бірінші тұрмысқа шығам дегенде, бірінші естіген кезінде шутка ретінде қабылдаған ерімді. Тойға көп барамыз, көп қатысы, көп көргенмен кейбірімдай деталь мен нәрселерге осы кезінде көңіл бөлмеген екем. Ал енді барлық ұсақ түйекке назар аударуға тура келеді. Себебі үлкен қызы тұрмысқа шығып жатыр. Және де келіндер бәйгесінде жеңіске жеткісі келеді. Қатты пышный емес, средний былай қатты түскен де емес, орташа длинасы да. Егер мынандай да болады, бірақ қатты емес жиналса. Бірақ ыңғайсыз да болады, егер жиналмайды. Тағы бір ескеретін не, өте қарапайым, бірақ әдемі болсын. Бір ғана көлікке қойылған талап тым көп емес пе? Анасы көліктің жабық болғанын қалайды, ал Баян болса, барлық үлгілерді қарап шығуға қарсы емес. Мына модельді көрсеңіздер де болады. Платье Кореядан келген, корейский платье. Корсеті полностью ручная работа. Мәлі көрсеңіздер болады ма? Қалай сізге? Сосын маңы көрсеңіз, мынау модельді көріңіз. Дес ткане өте нежный материалы. Вообще тас жоқ екен. Тасы жоқ. Әдемі. Қыздардың көзқарастары бойынша ең әдемі көйлекте сәнді тастар болу керек екен. Ендеше өзіне ұнағанын киіп көрсін. Қалаймам. Жалпы жақсы. Арқасының қатты ашығы онша ұнап тұрған жоқ. На модельді давайте, осы модельді киіп көрейік. Бұл жы басқаша эффект. Әдемі, маған басқаша. Қалай, бұл көйлекке қалай қарайсыздар? Бұл жерде... Сөз жоқ. Маған ұнады. Мен сол сөйлемей тұрмын ғой, сөз жоқ болған сол. Америкалық қымбат көйлекті Баян Сұлу мен оның анасы көргенде айтар сөз таба алмай қалды. Ол көйлек жайында бәсекелестері сөз етер ме екен? Салонда көйлекпен фотоға сай келетіндей гүл шоғын ұсынады екен. Баян Сұлу ашық болғанын талап етсе, сатушы қанық түстерден болсын деп дегеніне көндірмек. Соған қарай, мынандай
Қолыңа тақ бұрын бұны, бірақ подружка невесте тағады, жолдас қыз. Надо эту стебула, да? Получали ашықтауцы. И джигиттер на жаха көкірегін жоғарсына сол жаха тағады. Қалай қарайсыз? Міне идея. Барлық жігіттердің кеудесіне ілетін бір түсті гүлдерден жасалған гүл шоқтарын тағып шығу таптырмас ой. Баян Сұлу тек көйлегін киіп көріп жатқан жоқ. Сонымен қатар тәжірибелі маманнан жеңіске жетудің құпияларын сұрап алуға тырысып жатыр екен. Әрі қарай көретіндеріңіз. Мына прическа бетін сәйгеме. Ужасно некрасиво. Кусик. Баян Сұлудың өміріндегі басты күнінде оның машақаты көп. Қыз Шымкент қаласынан 30 шақырым алшақта орналасқан Қарасу ауылында тұрады. Бүгін сұлулық салонына барып, шаш үлгісімен макияжын жасатып, кері қайтып үлгеру керек. Сондай-ақ фотосессиясына бара алмай қалған Гүл Сая секілді бәсекелестерінің жасаған қателігін қайталамай, қыдырысқа кешікпей келу қажет. Мен кешірім сұраймын, гулянка болмайтын болды. Бүгін қыдырыс сағат 16:00-ге жоспарланып отыр. Жауапкершілігі басым Баян сұлулық салонына сағат 11:00-ге келді. Оған маникюр жасауға кірісті ме? Бұлай жалғаса беретін болса, кешке дейін үлгермеуі де мүмкін. Бірақ барлығы жылдам жасалып жатыр. Қыздың тырнағы аз ғана өскен екен. Енді екі қадам және Баян шаш үлгісін жасайтын маманның алдына жайғасады. Вообще, оның да жүрісі ма? Сөйтсек, Баян уақытын текке кетірмей, алдын ала жасалатын образын таңдап қойған екен. Бірақ ол дұрыс таңдау жасады ма? Ол көрсеткен үлгідегі бейне өзіне мүлдем ұқсамайды ғой. Ал Баян болса, бәсекелестеріне қарағанда сұлу болып көрінгісі келеді. Және фотосын көрініп тұратындай етіп жасап, қарсылас қыздардың кемшілігін жөндеуге ниетті. Мана қыздардың сөйді там, гүл болып бір-біріне баттас кеткен. Сол ғой. Сонымен қатты ойнап отырмын, шынымды айтсам, андай необычный бірдеңкелер істеуге. Ешқайсысы үш қыздың тек біреу ғана би дайындады, ал мен өзім тойыма флеш болып дайындадым. Міне жайлап болса да, бүгінгі кештің құпиясының бас ашылуда. Серігімнің андай достарына бәріне бабочка тіктірдім. Фиолетовый 45 штук. 40 шақты бала тағатын шығар. Солардың бәріне тағамын. Фотосессияда әдемі көріну үшін. Ия, Баян Сұлу той алдында қыруар жұмыс атқарды. Қызық, бұны бәсекелестер қалай бағалар екен? Қалыңдық макияждың нәзік болуын талап етуде. Себебі қошқыл түстер қарсылас қыздарға ұнамайды. Очень много черных цветов. Нужно было чуть понежнее сделать. Ал бүгін Баян қарсыластарына ұмытылмас әсер қалдырғысы келеді. Егер төмен бал қоятын болса, мен әрине ренжимін, потому что барлық тойда оны айтты да, енді солардың айтқандағыдай істеуге тырысып жатырмын да, сондай. А егер оны бұлнамаса, енді өздерінің айтқандары ойларын мен білмеймін онда. Шаш үлгісінің аяқталуына аз уақыт қалды, бірақ Баян мерекелік кеш жайында айтып, қызығына түсіп, шебердің не жасап жатқандығын мүлдем байқап отырған жоқ. Мен қазір момент қобалжып тұрғаным, екі нәрсені ойлап тұрмын. Мені тамаданы білмеймін. Тамаданы. Тойыма ойындар қостым. Қонақтарды ойындарға шығарсын деп ше. Что бәрін көңілі көтеріңкі болып отырсынан бе қатысып. Егер флешмобын дәкізі болса, мен күндім деп ойлаймын. Тек соны уайымда қоттым. Ал шаш үлгісі жайында қалыңдық мүлдем уайымдамайды. Әй, бекер! Дайын болған шаш үлгісін айнадан көріп, кенет ойбай деген жан даусы шықты. Ала, прическа бетін сәйгеме. Ойда бірінші бетінде боялу керек еді, а? Жаңа, жаңа. Қалыңдыққа шаш үлгісі ұнамайды. Бірақ оны қайта жөндеу үшін уақытын қимайды. Баян Сұлу бірден өзін сабырға шақырады. Міне, енді ол бейнесіне дән риза. Аккуратно жинақа маған ұнатып. Өзің таңдағандай. Бәлкім макияжы сәтті болып шығатын шығар.
Одан аурулар. Және бүгінгі таңда міне екінші рет Баян Сұлудың есі шықты. Бірақ қыздың жүйке жүйесі темірден жаралғандай. Ол керемет макияж үшін шеберге рахметін айтып, көлегіне қарай жол тартады. Сағат тілі 13:00-ді көрсетіп тұр. Шебер небәрі 2 сағатта бәрін жасап үлгерді. Бұл біздің жобадағы алғашқы рекорд. Бірақ не болып жатыр? Қалыңдық қайда бара жатыр? Сөйтсек Баян Сұлу көлегін жалға алатын салон жолдың арғы бетінде орналасқан екен. Қандай қулық десеңші, осылайша қалыңдықтың жиналуына тым аз уақыт кетеді. Баланы көтеріп қоямыз әлесі тұрған әдем. Бұл бірнеше апта бұрын киіп көрген көлег емес, бірақ оған осынаған сияқты. Баян Сахибрамол сияқты қайта тіккізбеді. Мата мен жіп таңдап, алтын уақытының бірде бірін жоғалтқан жоқ. Мәссаған, біздің жобада қалыңдық алғаш рет 2,5 сағатта жиналып үлгерді. Бұл қайта орнатуға қиын болатын рекорд. Енді Баян Сұлудың қыдырысқа үлгеретінде анық. Естеріңізге саламыз, аптаның ең әдемі қалыңдығын қыздардың өз таңдайды. Мұнда сатып алуға болатын әділғазылар да SMS арқылы жаппай дауыс беруде жоқ. Тек қалыңдықтар ғана кімнің тойы керемет өткендігін анықтайды. Олар бір-біріне 4 параметр бойынша баға береді. Мейрамхана таңдау, мерекелік мәзір, тойдың бағдарламасы және де қалыңдықтың ақ көйлегі. Әр номинация 15 ұпайға дейін бағаланады. Ең төменгі баға 0, ал ең жоғарысы 15. Сондай-ақ, әр қалыңдықта 50 ұпайдан бар. Оны олар қарсыластарының арасында өзара бөлу керек. Немесе барлық ұпайды тек бір қалыңдыққа беруге құқығы бар. Соңғы нүкте – жасырын түрде дауыс беру. Апта соңында әркім өз қалауымен ең әдемі қалыңдықты таңдайды. Әрине өз-өзіне дауыс беруге болмайды. Қарсыластарынан көп дауыс жинаған қалыңдық тағы қосымша 10 ұпайға ие болады. Келіндер бәйгесі реалити шоуының жеңімпаздары ең жоғары ұпай жинаған жұптар болып саналады. Олар экзотикалық елге саяхатқа бірге аттанады. Баян мен Нұрлан дендросаябаққа суретке түсуге келді. Ауа райы керемет, күн шуақты. Дәл осындай фотосессияны Гүлсая армандаған еді, бірақ ол күні еш нәрсе шықпады. Айтпақшы, міне оның өзі Сахибжамал мен Шоқсанаммен бірге. Ой, смотри, внимание, девочки еще одинаково. Да, красиво. Ну то есть прокрутись, да, мы на тебя глянем, посмотрим по банке. Ай, смайтик еще есть. А у нее это что такое? Шлейф, просто жена по вам, потом Аша, потом все это. Надо. Я, Дима. Аша им вообще сейчас. Джеверик позже. Қалыңдық бәсекелестерінің қошеметін асынып тұр. Ол жоғар бағаны қалайды. Баян шлейфін суретке түсу үшін жөндеп жатыр. Және оның көлегіне айтылар сында дайын. Просто незаметно, что у нее шлейф есть. Смотри, узоров не видно, когда она ходит. Подружка не старается ее исправить. Вовнутрь ушло все. Может, размер платья на большую. Поэтому да, здесь вот заметно. Мне так жалко ее платье. Как же, нет, дело не в том, что жалко платье, вот мне действительно вот по поводу шлейф ужасно некрасиво. Вообще узора не было видно, складка спряталась. Я попыталась несколько раз ее исправить, но не получается. Она как начинает ходить, то она все равно. И рукава немножко были большие. Бәсекелестері ұсақ әңгімелесіп, бір қортындыға тоқталды. Баян Сұлудың әдемі көйлегі өзін үлкенірек. Яғни ол салонда жеңін қысқартуға уақытты бекер аяды. Тіпті осындай кемшілік, яғни жеңінің кең болуы, оның жеңіске жетуіне кедергі болмақ. Ал қарсылас қыздар қалыңдықтың өзінің көңілінен шықпаған макияжбен шаш үлгісіне не айтар екен? Маша, за счет того, что не рос маленький, не решили
за счет вот этой прически сделать ей высоту роста и т.д. и т.п. Фата слишком пышная, и вот с этой прической немножко не сочеталась. Макияж был в норме, все на месте, ничего лишнего, скромный, сдержанный макияж. Әйтеуір макияж сәті шықты. Қыздар Баян Сұлудың қонақтарын да сөз етті. Олардың қолдарындағы бір түсті гүлдермен біргелкі галстук бабочкалар бәсекелестерінің назарына ілінді. Вот смотрю, у этих девочек тоже на руках одинаковые цветы. Да, они все... Платья разные. Это же она же говорит, что сама делала. Мальчикам тоже одинаковые бабочки. То есть она сама его шила, что это сделала, всем еще мальчикам раздала. 30 штук галстука. Ой, господи, бабочка. Это тоже надо на это время... усилия. К тому же, учитывая, что она в конкурсе, желание у нее было отменное. Зная наши все замечания, критики. Баян таңдаған түрлі түстердің үйлесімді гаммасы қыздардың көңілінен орын тапты. Бірақ қалыңдық барлығын ескермепті. Можно было бы в образе дружки девочки, да, не хватало яркости. Что-то у нее было такое платье, как будто много стиранное. Болғалай болғаны, Баян Сұлу ұждахатпен дайындалып жүріп, жолдас қыздың көйлегі жәлі мүлдем ойланбаған ба? Енді бұл Баянның бейнесіне қояр бағыға кері әсерін тигізбесігі. По размеру нужно едеть платье. А так, в принципе, с образом вот, макияж, прическа, фата мне все понравилось. Поэтому за образ невесты я ставлю 12. Клевтің ортасында орнамент түскен ғой, сол жақсы көрінбеген, да? Бүгінгі келін образына мен 9 балл қоямын. Ал ең қатал сыншы Гүлсаядан не күтейік? Бірінші тойда Баян Сұлу одан көйлек таңдаудан кеңес сұраған болатын. Вот полностью от кружева, спину, но корсет чтоб был, фигуру будет хорошо подчеркивать. Когда будешь покупать платье, позови, я тебе скажу. Баян кеңестерді тыңдап, бас изеп келісіп, бірақ соңында оның өзі қортынды жасады. Енді ол өзінің талғамы үшін баға алады. За образ невесты я поставлю 7. Это моя любимая цифра. Жас шыбайлар мен олардың достары саябақтың әрбір бұрышында суретке түсті десе де болады. Мейрамханаға да баратын кез жетті. Бәсекелестердің қарындары аша бастады. Вы кушали? Как всегда, да, у меня тоже с этой уборкой времени не было покушать. Той не жил. Міне тосын сый, қыдырыста болған бір топ достары мейрамханаға емес, шағын дәмханаға қарай жол тартты. Баян Сұлу бар жоғы 19 жастағын емес пе? Ол алдымен үлкендерсіз мерекені тойлап алғысы келеді. Есік аузында. Есік аузында. Ұзақ күннен кейін шағын дәмханада қыздардың аздап тамақтанып, аяқ қолдарын жазып алуға мүмкіндігі бар. Бұл ортада қарсылас қыздар өздерін ыңғайсыз сезініп қалмау үшін қалыңдық оларды достармен таныстыруды жөн санайды. Баян бәсекелестерінің жайлылығы жайлы қатты уайымдайды. Әлде өзінің тойында қойылатын баға үшін бе? Не болса да әзірге үміт бар. Қалыңдық барлығын өзі бағылап отыр. Осы ханымдарға соқпай жүрш. Ханымдарға. Осы. Наяхада, наяхада, наяхада қыздарға. Нұрлан, официанттар қайда соқ құйып шықсын ба? Косик, официант бар ма? Официанттар чарсы Косик. Косик, официант бар ма? Бәсекелестерде тамақ пен су жеткілікті, бірақ мына жерге не үшін келгендігін кейбірі әлі түсінбей отыр. Сондай-ақ бұл жаққа қарай бір сағаттарын жоғалтты емес пе? Мы отъехали очень далеко или долго, шли не уснула. Мне кажется, это время лучше бы мы провели бы на то, чтобы мы больше в этом кафе были бы, чем нежели на эту дорогу. То есть утомляет езда. Где пойти в кафе до ресторана? Для меня это было новое, я такое еще не видела. Не знаю, может, это подготовка, заряд, как бы, до свадьбы. Шоқсанам, сен шешімін табуға жақын қалдың. Бір минут болса да қыздардың іші піспас үшін, Баян барлығының көңілін аулап, қонақтардың назарын қарсыластарына аударуға нетті. Достары оларға арнайы алдын ала байқауда үйінді астырып қойыпты. Бірақ бәсекелестері бұған разы емес сияқты.
Неужели больше девушек не оказалось помоложе? Давай, давай. Байқауға қатысуға Сохиб Жамолда ақыры көндір алмады. Дегенмен қалған бәсекелестердің де салтанат сарайының ортасына шығуға ынталы емес еді. Ол болған шықпаған себебі білмеймін. Бір түрлі ойын ұйымдастыратын сияқты болып көрінді, мағанша көрінді маған. Салтанатта мен шыққан жоқпын қазір, білмеймін. Ұялып қалам деп ойладым. Лучше она қыздар бұл шақырсаңыз. Яркий, әп-әдемі қыздар. Чесы шышап тұрмын. Замужние. Міне, осылай. Бәсекелес қыздар тұрмыс құрған күннен бастап, өздерін жастардың қатарына қоспайды екен. Және де көңіл көтеру олар үшін емес, олар баршаның назарына түскілері келмейді. Мене настойчивость там тоже не понравилась. Это вот эти вот конкурсы на танцы, я сказала, что я не хочу танцевать. То есть, если я не хочу, значит, я не хочу, не надо было мне туда тащить, да? И им говоришь одно, они все равно это не слышат. Слишком молодые, что ли, им говоришь одно, они все равно мимо ушей это пропускают, что ли. Ой, друзья, не знаю, мне кажется, они годами копили энергию для этой свадьбы. Друзья очень веселые, постоянно танцевали, там, старались за нами ухаживать. Ой, Баян Сылу, сен тым артық тырысқан сияқтысың. Әлде дұрыс стратегияны таңдамадың ба? Себебі ол сені жеңіске қарай емес, одан әрі алысқа қарай жетелеуде. Бірақ қазір той әдетте гүлгіде жалғасын табуда. Бәлкім тұрмыс құрған бәсекелес қыздарға дәстүрлі қазақ тойы көбірек ұнайтын шығар. Әрі қарай көретіндеріңіз. Ушли в ресторан, были в шоке. Думали, мы будем обсуждать и критиковать, оказывается, и нас обсуждают, критикуют. Мало. Осы уақытта Нұрлан мен Баян Сұлуды мейрамханада күтіп қалды. Барлық туған-туыс жиналды. Тек қалыңдық пен күйеу жігіт қана жетіспей тұр. Қарсылас қыздар мейрамхананың безендірілуін қарап үлгеру үшін сәл ертерек келген еді. Ай, как вам настенное оформление? Ну, вообще-то фиолетовый цвет мне нравится. Видите, да? Уже в Стойхане все в сиреневом фиолетовом цвете. Но Баяна смогла в молодец подстроиться под Нұрлану. А замечания мы делали, она это учла. Я Гүлсая, сен Сахиб Жамолдың сарайының интерьерін қалай сыңғалғандығың бәрінің есінде. Цвета всевозможные были включены, но без всякого вкуса, без всякого соответствия друг другу. Никакого сочетания между собой. Бәлкім айтылған сын Баян Сұлудың мейрамхана таңдауда барынша жауапкершілік танытуына мәжбүрлеген болар. И как зашли в ресторан, были в шоке, вот действительно все было четко, только фиолетовый, белый цвет. Еще мы уже обратили внимание, что у нее девочки, бутоны, там букеты были вот в цветах, вот в тонах. Бірақ достары күлгін түстегі бабычканы бекер таққан жоқ. Қалыңдықтың жасайтын тосын сый туралы барлығы біраздан соң білетін болады. Дегенмен енді безендірілуіне жаңа еш нәрсе қоса алмайды, сондықтан емін еркін баға қоя беруге болады. Мен залдың безендірілуіне 13 балл қоямын. За оформление ставлю 12. За оформление ставлю пятерку. Гүлсая, не үшін? Саған бәрі ұнаған еді ғой. Ал қалған қыздар безендірілуді дәрежесіне сай жоғары бағалады. Дегенмен Баян Сұлу қаншама бабычканы өз қолымен текке тіккен жоқ. Міне, мерекенің өзі де басталуда. Сколько свадьбах я не видел, чтоб именно домбра открывала свадьбу. Мне это очень понравилось. Ну, Домбриз очень хорошо играл. Мен шо қалайда келінді сез жүріп кеткен шо ма? Бір түрлі не болды? Ощущенияда болдым. Баян Сұлу кішкене асықтау дейм. Или қобалжыды ма? Қыздар қалыңдықтың кіріп келуін өткізіп алуға әзер қалды. Бірақ Баян мен Нұрлан бірден дастархан басына отырмады. Сөйтсек олардың бағдарламаларына некеге тіркеу де кіреді екен. Сана мен Сохиб Жамолға мұндай дәстүр бір түрлі оғаш көрінеді. Олар қыз ұзатудан кейін Баянның Нұрланмен бірге өмір сүретіндігін біледі. Сөйтіп Гүлсаяға қазақтың салт дәстүрін жіті айтып беруіне тура келді. А, не значит, без колец ходили? Да? Без колец ходили? У меня же не было, Елена.
Церемония бракосочетания, что-то она вообще непонятная какая-то. Что-то пятиминутная была, что ли, секундная. Өзбек қыздарын баянсұлудың өткізген ресми рәсімі емес, тек дәстүрі ғана таң қалдырды. Ендеше кештің бағдарламасы бойынша толассыз тостардың кезегі келіп тұрғанда, тамақтанып, бойға күш қуат жинап алудың дәл сәті. Мерекелік дастарханда тағы не тұрсы емес? Әлде қыздар басқа себептен тамақтанудан бас тартып отыр ма? Почему опять? Мне было плохо, как у тебя на свадьбе. Столько мяса, господи. Столько. Я еще удивляюсь, что ты еще не... Смотрите еду, да? Говорите, типа, жирно там кофе. Да. Там столько жира, господи. Сосын бізге жаңа беш бармақ қап келді. Оны салғызған жоқпын, өткені жаңа шашылықтан кейін қарным тойдау дейм. Жеп көрген жоқпын бес бармақты. Әдеттегі қазақ дастарханы шоқсанам мен сахип жамолдың талғамдарына сай келмейді. Сондай-ақ олар шағын дәмханада кәуапқа тойып алған болатын. Гүлсая тамақтан дәм ауыстатуға құрбыларын көндіруге тырысып бақты. Попробуй вместе, говорю. Я тебе половинку дам. Давай, да? Чай налью. С чаем поспим. Ендеше аз ішкілер келмесе, онда көңіл көтеру керек. Қыздардың маңайына баянсұлудың туыстары келді. Әр дайым шарап ішуге шақырады. Алкоголь не пью. Және тағы да ақтан ішуге шақырады. Су ішем. Су енді сама су болады. Қыздарды сұрап көріңіз. Қыздар қалыңдықпен кеу жігіттің жақындарын арналған құрметті орында отыр. Достары әрдайым олардың жағдайларын сұрап, ықылас танытуда. Даяшылар дем алып жатқан жоқ. Е, баян сұлу оларға ұмытылмас кеш жасауға тырысып жатыр. Не надо было так, может быть, это сильно акцентировать. К нам внимание. То есть, слишком... Много было акцентов, даже было слышно со стороны, как про нас вот говорили, про нас обсуждали. Очень неприятно как-то. Думали, мы будем обсуждать и критиковать, а оказывается, и нас обсуждают, критикуют. Мы нормально не смогли, мне кажется, там анализировать, да, посмотреть, там что есть, что нет, как-то неловко было анализировать. Бәлгін байқампас қыздардың назарын басқа жаққа аудару бұл баянсұлудың қулығының бір болар. Эх, баян, бұл ойлағаның кері әсерін тигізіп жүрмесе болғаны. Тойып алған қыздардың тәрелкелері бос тұрғанына қарағанда олардың көңіл көтергісі келеді. Бірақ шоқсанам мен сахип жамол тойда билеу көрінген. Тек гүл саяғаны бағалау үшін бишілердің киімдерін жіті қарап отыр. У нас должны плотно поесть, должна быть хорошая танцевальная программа, вот эти танцы, чем-то интересные, красивые костюмы. Вам не скучно становится на свадьбе? Нет. У нас если не танцуют, то... Самое главное, чтобы был сыт, тепло было, чтобы комфортно было. А вот это же интересно, надо смотреть. Гүлсая, көндірудің қажет жоқ. Қыздардың іші пысты, олар қарап отырмай, қимылдағылары келеді. Жас швайлар алғашқы билерін билейтінде кез келді. Қалыңдықпен кеу жігіттің вальсы бәсекелестерінің жасанды қызығушылықтарын тудыруда. Жары, дыбыс. А, флешмоб. Флешмоб. Иә, бұл баянсұлудың уәдеті қатты уайымдаған тосын сыя. Я впервые вижу, что невеста может так танцевать еще на свадьбе. Ну, у нас также не принято, поэтому действительно это было видно, что это ее свадьба.
в центре танцевала, молодец. Мне это понравилось, что... Бәсекелестер таңдануда. Олар мұндай заманауи биді үйлену тойында қалыңдықтың орындауында бәрін шырет көруі. Және Баян Сұлудың осыншына өзін еркін ұстауына олар аздап қызғана ағырайды. Бірақ Шоқсана мен Сохиб Жамалдың ойынша қалыңдық бұл еркіндікті дұрыс пайдаланып жатқан жоқ. Келініңіз аға қатты өйтіп билеген маңына мен. Жаңа вальс билесе, нежный билер болады ғой, сондай би билесе, онда жарасады. Было бы эффектнее, было бы, если побольше людей. А так 6 человек или там сколько, не помню. И то, что там невесты с женихом вместе были, тоже... Нет, это же должен быть как бы сюрприз быть от друзей к жениху невесте. То есть это они даже будут танцевать для них. Это прям как бы в подарок. Баян Сұлу осы флешмобқа көбірек үміт артқан еді ғой. Және асабаға да. Тамаданың басқару стилі маған қатты ұнаған жоқ, бірақ та қалайда тамада тойда адамдарды жаңадай ұшылатпай, нормально ұстап отыра алды. Баян Сұлудың есебіндегі ешбір нәрсе оған сәттілік әкелмеді. Әлде үміт бар ма? Қыздар, ұялмай, опай санын қоя беріңдер. За развлекательную программу я поставлю 11. Тойдың жалпы бағдарламасына мен 8 балл қоямын. На развлекательную программу я поставлю 5. Баянның өзі ешкімге жоғары баға қоймаған болатын. Енді бәсекелестері оның қойған бағасын білмесе де, есесін өзіне кері қайтарып жатқандай. Мерекелік кеш бітуге аз қалды. Баян бәсекелестердің тәрелкесі кеш бойы бос тұрса да, мерекелік мәзір үшін олардың баға қоюларына тура келеді. Тойдың дастарханы орташа деңгейде болды. Және мен бұған 7 балл қоямын. Не было такого, чтобы я от души что-нибудь покушала. За меню я поставлю 8. Салаты я попробовала только некоторые виды. Мне девочки уже пробовали, мне сказали, что они невкусные. То есть некоторые даже соленые и тому подобное. За меню я ставлю 5. Сонымен барлық баға қойылды. Ең жоғары ұпайды Баян Сұлу безендірілу үшін алды. 30 ұпай. Ал түрлі түсті гамманы үйлестіруге бекер тырыспаған болып шықты. Одан сәл төмен 28 ұпаймен қыздар қалыңдықтың бейнесін бағалады. Бұл жерде Баян көйлектің өлшемінен кемшілік жіберді. Ал жас шұбайлар мен достары барынша тырысып дайындаған флешмобты қыздар бүгінгі мерекеге мүлдем үйлеспейді деп есептеді. Олар нәзік әрі әсерлі нәрсе күткен еді. Сондықтан ойын сауықтық бағдарламаны 24 ұпайдан жоғары бағаламады. Бәрінен ең төмен баға мерекелік мәзірге қойылды. Тіпті Сохиб Жамал мен Шоқсанам майлеттен дәм ауыстатпады. Ал Гүлсая салаттарға сын айтты. Сөйтіп мерекелік мәзір бар жоғы 20 ұпайды жинады. Бірақ мерекедегі басты сыншылардың көңілдері толмағанына қарамастан, үйлену тойы өте жақсы өтті. Және қорыта келе 102 ұпайды жинады. Сонымен қатар қарсылас қыздар Баянның қоржынында болған бір айды ұтымды пайдаланып, жақсы деңгейде дайындалғандығына қызғана қарады. Я считаю, что это единственная свадьба, которая может конкурировать с моей свадьбой, да. Так оно и есть. Ал ертең біз осы мерекелік аптада кімнің жеңімпаз атанатындығын біле аламыз. Өткізіп алмаңыздар. Ертең көретіндеріңіз. Ой, бұл тек көзім болсам. Я шок от этого критерия. Қыздарым көңілін табу. Что я даже удивлена.